Жапонияның ғарыш зонды Гауғартас тәрізді астероид қажетті. Ол аспан денесін жерден 300 миллион шақырым қашықтықта кездестірген. Хаябуса екі аппаратының бұл сапары 3,5 жылға созылған. Зонд астероидты 6 жыл бой айналып, одан өмірдің пайда болу құпиясын іздейді. Сол үшін ғарыш аппараты астероидты үстінен суретке түсіреді және оған қонып, шашылған қоқысты жинап жерге әкеледі. Ғалымдардың болжамынша, бұл астероидта жердегі тіршіліктің қалыптасуына үлес қосқан органикалық заттар болуы мүмкін.